Üçüncü dersimizin takribi Şet tildik bilim berudin başka ılımdarmen balansı. Takribtin negizgi suraqtarı Şet tildik bilim beru atistemesinin lingvistikalıq negizleri, Şet tildik bilim berudin psikologiyalıq jäne psiholingvistikalıq negizleri, Şet tildik bilim berudin didaktikalıq negizleri, Şet tildik bilim berudin əlümettik mədini negizleri. Şet tildik bilim berudin mədiniyet aralıq qatsım teoriyası men lingva mədiniyet tanı men lingva el tanı men əlümettik psixologiya men sosiolingvistika men baylanısı. Şet tilin oqıtu ätistemesi şetel tilin oqu orındarında oqıtu üçin qoldanılatın ğılımi negizdelgen teoriya. Ätistemenin negizgi mäseleleri mınalar. Şet tilin oqıtudun maqsatları, şet tilin oqıtudun mazmını, şet tilin oqıtudun ätistemeleri men täsilleri, ätistemenin başqa ğılım salalarımen baylanısı, oqıtu quraldarı, ätistemenin negizgi qağidalary, ätisteme pedagogika ğılımen, psikologiya, lingvistika ğılımdarmen tığız baylanısta. Ätisteme ğılımı lingvistika ğılımen tığız baylanısta, sebebi lingvistikanın negizgi problemaları til men oylaw, grammatika men sözlük tağı basqa ätistemege de qatısı bar. Ätistemede lingvistika ğılımının oqu materialın iriktewdegi zerttewleri negizge alınadı. Көп деген атақты лингвистер лингвистика теориясын ғана зерттеп қоймай, оларды тілді оқытуда қалай пайдалану керек екендігін де зерттеген. Психологияда объект ретінде адам психикасын, табиғи әлеуметтік нақты тарихи жағдайда психикалық функциясының қызметі мен дамуы ерекшеліктерінің алынатыны белгілі. Бұл заңдылықтарды білу үшін шет тілін оқытумен айналысатын маман адамға білімді дағды мен шеберлікті меңгерту үрдісін тиімді де нәтижелі құруына көмектеседі. Осыған байланысты әдістеме үшін мақсатты педагогикалық ықпалдың әсерімен оқушыларда психикалық қасиеттер мен үрдістер функциясының заңдылықтары мен механизмдерін зерттейтін педагогикалық психология мәліметтерінің мәні ерекше. Соңғы уақытта әдістемеде психология мен лингвистиканың тоғысында туған және сөз тудыру мен сөзді тану механизмдерін зерттейтін ғылымның жаңа саласы психолингвистика мен маңызы артып келеді. Бұл әдістемеге шет тілдік сөйлеу қызметтің әр түрлерін оқыту модельдерін жасауға көмектеседі. Психология ғылымы әдістемеге көп көмек көрсетеді. Шет тілін үйренуде ана тілінің орны мен оның шет тілін үйрену кезеңдеріндегі қызметі, әр түрлі дағды мен біліктілік түрлерінің сәйкес келуі, жаңа тақырыпқа арналған әдістер мен тәсілдерді таңдай білу, тағы басқа психология ғылымының негіздерін білу қажет. Психолингвистика тілді психикалық құбылыс ретінде қарастыратын тіл білімінің саласы. Психолингвистиканың көзқарас бойынша сөйлеуші мен тыңдаушының, жазушы мен оқушының ішкі жан дүниесі тілде өмір сүреді. Психолингвистиканы жартылай лингвистика, жартылай психология деп қарастыруға болмайды. Бұл тілді зерттейтіндіктен лингвистикалық ілімдерге жататын, тілді белгілі бір аспектіде психология құбылыс ретінде қарастыратындықтан психологиялық ілімдерге жататын кешенді ғылым. Тіл әлеуметке қызмет ететін таңбалар жүйесі болғандықтан білімді беретін, қабылдайтын және әлеуметтік қарым-қатынасты қарастыратын білімдер аясына жатады. Дидактика. Білім беру, оқыту, тәрбиелеу теориясы. Педагогиканың үйренушілерге білімді, машық пен дағдыны меңгерту және тәрбиелеу заңдылықтарын зерттейтін, әр кезеңде берілетін білім мазмұнының көлемі мен құрылымын айқындайтын, білім берудің әдістері мен ұйымдық формаларын жетілдіру жолдарын ғылыми негіздеумен айналысатын саласы. Дидактика ежелгі Грекияда жас ұрпақты оқыту, үйрету тәжірибесінің негізінде пайда болды.
Қайта өрлеу дәуірінде жалпы мәдениеттің, ғылымның дамуына, оқыту жүйесі мен тәлім-тәрбие ісін жаңаша құру міндетіне байланысты. Педагогика ғылымның негізгі саласы болып қалыптасты. Дидактика терминін 17-ші ғасырда чех ғалымы Каменский өзінің ұлы дидактика деген зерттеуінде алғаш рет пайдаланады. Ол білім берудің мазмұнын дидактикалық принциптер мен көрнекілікті, дәйектілікті және табиғатпен сәйкес келуді негіздеп сабақ өткізу жүйесін ұйымдастыруды ғылыми тұрғыдан тұжырымдап берді. Дидактика адамның шет тілдік қатынасы қабілеттерінің механизмінің функциясы мен жасақталу қабілеттеріне қатысты заңдылықтарды қалыптастырса, әдістеме осы мәліметтерді нақты оқулықтарда, жаттығулар жүйесінде, оқыту құралдарында, оқу үрдісінде өткереді. Сөйлеу мен ақпаратты жеткізу үрдістерін зерттейтін басқа ғылымдарға қарағанда, лингвистика, психология, дидактика әдістемемен барынша тығыз байланысты. Сондықтан бұл ғылымдар шет тілге оқыту әдістемесіне базалық болып аталады. Тілді үйренуге лингвистикадан соң лингводидактика назар аударып, шет тілді үйрену тұрғысынан қайталама тілдік тұлғаның құрылымы мен мазмұнын сипаттауды өзіне мақсат етіп қойған. Қайталама тілдік тұлға дегеніміз адамның басқа мәдениет өкілдерімен тең дәрежеде араласу түсінігінде мәдениет аралық деңгейде шет тілде сөйлесіп араласу қабілеттерінің жиынтығы. Ол үйреніп жүрген тілдің вербальді семантикалық кодын, яғни сол тілде сөйлеушілердің әлемдік тілдік суретін және адамның жаңа таныс әлеуметтік ақиқатты түсінуіне мүмкіндік беретін әлемнің ауқымды суретін меңгеруден құрастырылады. Шет тілін оқыту әдістемесі жинақталған фактілерді қолданады және психолингвистикамен тығыз байланысты. Ол шет тілін оқытудың лингвистикалық мазмұнын зерттейді, қабылдау сөйлеудің қалыптасу мен туу процестерін зерттейді, сөз әрекеті, сөйлеу механизмдері, сөйлеу әрекетті түсіну, лексикон ұғымдарын түсіндіруге мүмкіндік береді. Шет тілін оқыту әдістемесі жинақталған фактілерді қолданады және ел танумен тығыз байланысты. Ол әдістемеге негіз ғылым болып табылады. Тілін оқып отырған ел жайлы, халықтың салт-дәстүрі жайлы мәлімет береді. Оқушыларды шет тілі өкілдерінің сөйлеу қатынасының мазмұны мен формасымен таныстырады. Шет тілін оқыту әдістемесі жинақталған фактілерді қолданады және педагогикамен тығыз байланысты. Ол ұстанымдар, оқу үрдісі, оқу әдістері жайлы ұғымдарды қолдануға мүмкіндік береді. Оған оқыту, білім беру, даму басты категориялан қолдануға мүмкіндік береді. Әдістемеге негізгі ғылым болып табылады. Шет тілін оқыту әдістемесі жинақталған фактілерді қолданады және лингвомәдениет дамуымен тығыз байланысты. Ол әдістемеге шектес ғылым болып табылады. Оның қызмет ету процесінде тіл мен мәдениеттің өзара ықпалын зерттейді, тіл өкілдерінің сөйлеу мінез-құлқы мен сөз этикетін зерттейді. Шет тілін оқыту әдістемесі жинақталған фактілерді қолданады және әлеуметтік дамумен тығыз байланысты. Ол қоғамдағы тілдің рөлін, даму мен мотивтерін зерттейді, қоғам жайлы біртұтас жүйе ретінде түсінік береді, әдістемеге негіз ғылым болып табылады. Заманауи әдістеменің когнитивтік лингвистикамен байланысы айқындалады. Онда шетел тілін меңгеру үрдісінде когниция орын алады. Басты әдістемалық ұстаным когнитивтік. Шетел тілін оқытудың соңғы мақсаты мәдениетаралық қатысым субъектісін екінші когнитивтік сананы қалыптастыру болып табылады. Әдістемеге әлеуметтік психологияның келесі мәліметтері аса маңызды. Шетел тілін оқыту үрдісінде әлеуметтік компетенцияны қалыптастыру мүмкіндігі, адамнан әлеуметтік жағдаятта жол таба білуі және оны басқара білуі қабілеті талап етіледі. Ұйымшылдық, көшбасшылық, шешімдерді қабылдау, әлеуметтік топ белгілері.
Әдістеме үшін педагогиканың мына басты категориялары анықтаушы болды. Оқу, дамыту, тәрбие. Салима Сағиқызы Құнанбаева бойынша шет тілдік білім беруде өзінің әдістемесі ғылыми танымдық жүйесі бірыңғай теориялық тұғырнамасы болуы тиіс деп жазған. Қатысы мен мәдениет зерделеудің үш амалы. Түсіндірме амалы, диалектикалық амал, дәстүрлі амал. Осы лекциямызды дәрісімізді қорытындылай отыра, мына негізгі сұрақтарға жауап берейік. Әдістеменің негізгі мәселелері, әдістеме қандай ғылымдармен тығыз байланысты, психолингвистика дегеніміз не, дидактика дегеніміз не, қайталама тілдік тұлға дегеніміз не.